Естеріңізде болса, осыдан тура бір жыл бұрын елімізде электронды еңбек биржасы порталы іске қосылған болатын. Бүгінгі дейін осы сайттың арқасында 13 мыңнан аса жерлесіміз тұрақты жұмысқа орналасыпты. Мамандардың айтуынша, бұл жүйе азаматтарды еңбекпен қамтуға жәрдемдесетін тиімді құралға айналып үлгерді. Ғаламтор арқылы жұмысқа орналасудың қыр-сырын тілшіміз Ерболат Тұрсынғожа зерттеп көрді. Бір жыл бұрын енгізілген жаңа жүйе жұмысқа орналасуды әлдеқайда жеңілдеткен тәрізді. Алғашқы жылдың өзінде аймағымыз бойынша сайтқа 15 мыңнан аса жұмыс беруші тіркеліп, өздері туралы ақпарат енгізген. Осының арқасында 13 мыңнан аса жерлесіміз тұрақты жұмысқа орналасып, нәпақасын тауып жүр. Соның бірі Манзура Исмахан. Диплом алғаннан соң жұмыспен қамту орталығына барып, еңбек кезетке тіркеліп, түйіндеме тастадым. 2-3 аптадан кейін маған жауабы келді. Сол арқылы мен номер 3-ші қалалық емханаға жұмысқа келдім. Бала кезімнен бастап мен жаңа укол салуға өте қызығушылығым бар тұғын. Соған байланысты осы медбике болуды армандағанмын. Еңбек кезет сайты жұмыс іздеушілер мен жұмыс берушілерді тікелей байланыстыратын интернет алаң. Бұл жүйе Еңбек және халықты әлеуметтік қамту министрлігі сайтының негізінде құрылған. Бұл порталға тіркелу үшін электронды почтаңыз бен электронды қолтаңбаңыз болса болғаны. Сайтқа кіру еш қиынға соқпайды. Біз қазір осы жерде отырып жаңа жұмыс орнын іздеп көрейік. Мысалы, мұғалім мамандығына. Себебі мұғалім мамандығы қазіргі кезде қазақстандықтардың қызығушылығын тудыруда. Қызылорда облысы бойынша мұғалім мамандығына 33 орын бос тұр екен. Сайттағы мәліметтерге жүгінсек, аймақ бойынша бас аяғы 522 жұмыс орны бос тұр. Соның ішінде облыс орталығында 223, Байқоңыр қаласында 1, Арал мен Жалағаш аудандарында 5, Жаңақорғанда 56, Қазалыда 70, Қармақшыда 134, Сырдарияда 15, Шиелде 12 жұмыс орны бос тұр. Әлеуметтік еңбек саласындағы цифрландыру жол картасы қабылданды. Осы жол картасының аясында жыл көлемінде көптеген түсіндірме жұмыстары жүргізілудің арқасында бұл көрсеткішіміз 150%-ға орындалды. Бұның бәрі бұл электрондық биржамыз жұмыс беруші мен жұмыс іздеушінің арасында байланыс орнату және де бұл жаңағы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу, ешқандай ортаға делдал салып, сөйтіп маған жұмысқа орналасуға көмектес деп айтпай-ақ, өзімен өзі бірден жұмыс жасап кете берудің бірден бір тиімділік несі осы тиімділігі. Сәтті шыққан жоба республикамыздың барлық облыстары мен аудандарында бар. Ал биыл сайтқа өзгерістер енгізілген. Жұмыс беруші өздері қоя алады. Бос жұмыс орындары туралы мәліметті берген кезде, сол кезде толтырылды. Бірақ 2018 жылдан бастап ең төменгі жалақы 42 мыңнан төмен болмау керек. Ал республика бойынша электронды еңбек биржасы порталында 26 мың бос жұмыс орны. Жұмыс іздеушілердің 48 мыңға жуық түйіндемесі орналастырылған. Заман талабына сай бағдарлама халықаралық тәжірибеде француздарда бар екен. Болашақта мұндай электронды еңбек биржасы Евразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттер арасында да құрылуы әбден мүмкін дейді мамандар. Ерболат Тұрсынғожа, Ахан Алиев, Алмат Меңдібаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда, телеарнасы.